Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары. Жәрияші мен Әлия Шермағанбет, сурда аудармада Самал Жантемір. Бәйтерек холдингі биыл агроөнеркәсіп кешені жобаларына 370 миллиард теңге инвестиция құюды көздеп отыр. Сол арқылы 4000-нан астам жаңа жұмыс орны ашылады. Бұл туралы бүгін президенттің қабылдауында болған холдингтің басқарма төрағасы Нұрлан Байбазаров мәлімдеді. Сонымен қатар ол алда өңдеу өнеркәсібі мен туристік саланы қаржыландыру, қалдықтарды қайта өңдейтін және сұрыптайтын зауыттар салу жайында айтты. Және 9-20-25 тұрғын үй бағдарламасын іске қосу бойынша да ауқымды жұмыс атқарылатын тілге тие кетті. Былтыр холдинг активтері 12%-ға өсті. Мемлекет басшысы экономикалық өсім мен халықтың тұрмыс сапасын жақсарту үшін жаңа бағдарламаларды іске қосу маңызды екенін айтып, бірқатар тапсырма жүктеді. Холдингтің активтері 12%-ға өсті, инвестициялық және кредиттік портфелі 10%-ға өсті, таза пайдасы 408 миллиард теңгені құрады. Сонымен қатар мемлекет басшысына холдингтің жаңа бастамалары мен бағдарламалары туралы айтылды. Сол бағдарламаларды жүзеге асырудың есебінен біз осы жылы холдингтің экономикаға деген үлесін 2 есеге арттыруға жоспарлап отырмыз. Оның ішінде туризмді дамыту бағдарламасы, агроөнеркәсіптік кешендегі жобаларды қаржыландыру және өңдеу өнеркәсібі бойынша жаңа бағдарламалар іске қосылатын болады. Сонымен қатар холдинг халықаралық қаржы нарығында өз жұмысын жалғастырады. Мемлекет басшысы холдингтің жұмысын тиімділігін арттыру бойынша бірқатар нақты тапсырмалар берді. Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Ермек Сағымбаевты да қабылдады. Президентке ведомствоның былтыр атқарған жұмысының нәтижелері мен алдағы жоспары туралы мәлімет берілді. Комитет бөлімшелері елімізде 2 террорлы әрекеттің және шетелдік арнаулы қызметтермен бірге өзге мемлекеттер аумағында 3 лаңкестік акцияның алдын алған. Лаңкестік және экстремистік қылмыстар жасағаны үшін 43 адам сотталды. Жыл бойы терроризмге қарсы 200-ден аса командалық штаб және 196 жедел тактикалық оқу-жаттығу жиын өткен. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес шаралары нәтижесінде 680 миллиард теңге мемлекеттік бюджетке қайтарылды. Енді тауар биржаларында жасалған мәмілелерге мұқият бақылау жүргізіледі. Өткені соңғы 5 жылда мұндай қадағалау шарасы іске аспаған. Салдарынан нарықтағыдан төмен бағамен, яғни сатып алушымен сөз байласу арқылы капиталды елден әкету қаупі туындап отыр. Мәселен, 2019 жылы Қазақстандағы тауар биржалар арқылы өткізілген сұйытылған газ бен астық нарықтық бағадан 10-25%-ға төмендетілген анықталды. Өйткені кейбір ірі салық төлеушілер экспорт талатын өнімді сату кезінде түрлі делдалдық құрылымдар құрып, баға саясатына қатысымыз жоқ деп жатады. Бұдан былай тиісті заңнаманың арқасында мемлекет мұндай компанияларды анықтап, оларға салық төлету тетіктерін қолдан алады. Бүгін бұл сұрақтар мәжілісте қаралып, трансферттік баға белгілеу мәселелері бойынша заң 2-ші оқылымда қабылданды. Заң жобасын жұмыс тобының отырыстарында қарау барысында жекелеген нормаларды жетілдіру мақсатында бірқатар түзетулер қабылданды. Оның ішінде мониторингке жататын мәмілелер мен мониторингі бойынша есептілік ұсынылатын мәмілелер арасындағы аражікті көздейтін негізгі есептілікті ұсыну жөніндегі талаптарға қатысты норманы нақтылайтын түзетулер қабылданды. Жеке инвесторларға жағдай жасау керек. Тек сол кезде ғана ел үшін маңызды әлеуметтік нысандардың құрылысын жеделдете аламыз. Мәжіліс депутаттары осылай деп, мемлекеттік жекешелік әріптестік туралы заң тетіктерін дамыту мәселелерін талқылады. Сала өкілдерінің сөзінше, соңғы жылдары мемлекет пен кәсіпкерлер арасындағы мұндай келісімшарттар көлемі 7 есеге қысқарған. Содан республикалық бюджетке салмақ тартты. Мәселені реттеу үшін мемлекеттік жекешелік әріптестік арқылы жүзеге асуы тиіс жобалардың нақты тізбесін белгілеу ұсынылды. Бұл өңірлердегі инвесторларға бизнесі дамытудың басым бағыттарын айқындауға жәрдемдеседі. Әрі қаржының қажетті салаларға жұмсалуын қамтамасыз етеді, дейді жиналғандар.
инвесторларға қойылатын талаптар жағынан, одан бөлек осы салынатын объектілердің тізімі бойынша критерийлерді қайта қарау керек. Инвесторларға қолайлы жағдай болу керек, себебі осы мемлекеттік жекешілік әріптестік арқылы менің ойымша біз осы еліміздегі ауруханалар, балабақшалар, мектептер санын көбірек салып, халық арасында тапшылықты құртуға мүмкіндік береді. Елде геологиялық барлау жұмыстарының жүйелі қолға алынбауы тау-кен өндірісінің мүмкіндігін шектеп отыр. Қазэнерджи қауымдастығының өкілдері осылай дейді. Қаралтынның жаңа көзін ашатын инвесторларға барынша қолдау көрсету маңызды. Бұл бағытта атқарылған шаруалар да аз емес. Назерке Тоғжан рет-ретмен айтып берсін. Экономикасы мұнайға тәуелді Қазақстан үшін жаңа кен орындары қажет ақ. Алайда геологиялық қызметтің дұрыс қолға алынбауы істің адымын аштырмай отыр, дейді мамандар. Былтыр Қызылорда өңірінде тақтатас мұнайының мол қорының табылуы салаға соны серпіліс берді. Алайда жаңа байлық көзіне керудің заңнамалық тетіктері жетілмеуі қол байлау. Бұл түйткілді Қазэнерджи қауымдастығы назарға алды. Инвесторларға не керек? Инвесторларға нақты заң, түсінікті процедуралар бекітілу тиіс. Олар да соны айтып отыр. Ассоциация осы ұсыныстарды әзірлеп, үкіметке беретін болады. Қазір қауымдастық құрамында мұнай-газ және энергетика кешенінің 60-қа жуық компаниясы бар. Бұл қатарға ірі шетелдік инвесторлар да кіреді. Елде өндірілетін қара алтынның 90% осы қауымдастық мүшелерінің еншісінде. Сондықтан оларға жайлы бизнес орта қалыптастыру өзекті мәселе. 2023 жылы Қазэнерджи қауымдастығы арқылы қоғамдық тыңдаулар өткізу ережелеріне және экологиялық кодекске өз ұсыныстарымызды бердік. Қауымдастыққа қолдау көрсеткен үшін алғыс айтамыз. Біз серіктестік аясын одан әрі кеңейткіміз келеді. Соның ішінде тәжірибе алмасу мақсатында бірлескен отырыстарды ұйымдастыру жоспары бар. Бірқатар шетелдік инвестор салаға қаржы құюға дайын екен жеткізді. Соның бірі Каспий теңізіндегі мұнай ұңғымаларында жүзеге асады. Назерке Тоғжан, Нұрғали Мамырбаев, 24 кезет. Бұдан былай сырттан келетін тауарлар мен шетелдерге шығарылатын өнімдерді рәсімдеу тәртібі жеңілдеуі мүмкін. Ол үшін Еуразиялық экономикалық одақ туралы шартқа өзгерістер енгізіледі. Бүгін оның жай жапсары мәжілісте талқыланды. Құжат аясында тұтынушылардың құқықтарын қорғау бойынша ортақ келісім жасау көзделген. Сондай-ақ заң жобасына ұлттық цифрлық қолтаңбаларды пайдалану тетігі енгізіледі. Ал карантиндік жағдайларда одақтас елдер бірігіп фитосанитарлық шараларды қабылдайды. Бұл жайлы сауда және интеграция министрі мәлімдеді. Арман Шаққалиев өзгертулер одаққа мүше мемлекеттер арасындағы байланысты одан әрі нығайтады деген сенімде. Еуразиялық экономика одақ туралы шартқа техникалық реттеу санитарлық, ветеринарлық санитарлық және карантиндік фитосанитарлық шаралар тұтынушылардың құқығын қорғау, тарифтік емес реттеу, бәсекелестік, сондай-ақ мемлекеттік сатып алуға қатысты барлығы 32 түзету енгізіледі. Шекарадағы шектеу де жеңілдеді. Енді қазақстандықтар Өзбекстанға 30 күнге дейін тіркеусіз бара алады. Сәйкесінше өзбек азаматтары да елімізге осынша уақытқа тіркеусіз кіруге мүмкіндік алады. Ол үшін мәжілісте екі ел арасындағы келісімді ратификациялау туралы заң қабылданды. Ал сапарын одан ұзақ күнге жоспарлағандар уақытша есепке тұруы керек. Бұған дейін азаматтар тіркеусіз тек 5 күнге дейін ғана шекара асатын, мұны ішкі істер министрі Ержан Сәденов мәлімдеді. Айтуынша, жаңа құжат екі ел арасындағы экономикалық іскерлік байланысты нығайтуға жағдай жасайды. Осы мерзім аяқталғаннан кейін олар уақытша тұруға рұқсат алуға міндетті. Негіздері жұмыс істеу, емделу, оқу, отбасымен бірігу, бизнес жүргізу. Осылайша біз көші-қонды бақылаймыз. Одан басқа болу мерзімдері жаңарту мәселені шешілмек. Бірақ олардың болу мерзімі 6 ай ішінде 90 күннен аспау керек.
Сондай-ақ мәжіліс қабырғасында заңсыз кәсіп жасап жүрген Өзбекстан азаматтан ресми тіркеп салық төлеуге міндеттеу мәселесі де қаралды. Белгілі болғандай, былтыр 43 мыңнан аса ала шапанда ғайын шекараны заңсыз кесіп өткен. Бұған қатысты министр алдағы уақытта заңнаманы жетілдіру жолын қарастырамыз деді. Ал еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілі нарықты реттеу арнайы квотамен шектелгенін мәлімдеді. Ал Қазақстан мен Өзбекстанның ірі бизнес өкілдері Түркістанда бірлескен тігін фабрикасын ашу мүмкін. Мемлекет бұл іске қолдау көрсетпек. Қазақстан тарапы жобаға жұмсалатын шығынның 70%-ын өтеуге дайын. Нәтижесінде жүздеген жұмыс орны құрылып, дайын өнім үлесі артуға тиіс. Тақырыпты Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаев тарқатады. Бұл Ташкент іргесіндегі тоқыма фабрикасы. Кәсіпорынның негізін жергілікті кәсіпкер қалаған. Қуаттылығы жылына 120 миллион доллардың мақта жібін өндіруге жеткілікті. Өзбекстанда мұндай кәсіпорынды құруға шамамен 100 миллион доллар жұмсалады. Өткенде тоқыма және тігін өндірісі миллиардтаған инвестицияны қажет етпейді. Басы әлеуметтік салаға әсері зор. Мәселен, бір ғана осындай кәсіпорында жүздеген адам жұмыспен қамтылып отыр. Салаға жеке кәсіпкерлердің қызығушылығы басым. Мемлекетпен бірге қаржысын өндіріске құйып, өңдеу өнеркәсібін өркендетіп келеді. Әзірге фабрика толық қуатында жұмыс істеп тұрған жоқ. Дегенмен қазірдің өзінде өнімі Түркия, Еуропа және Қытайға экспортталады. Өндірістік желі Швейцариядан әкелінгені. Мақтаны толық тазартудан өткізіп, ерілген жіпке айналдырады. Сейчас мы уже вышли на уровень почти больше 90%. Фабрика өнімінің 90% экспортқа жөнелтіледі. Басым бөлігін Түркия мен Қытайға сатып жатырмыз. Польша, Румыния, Португалия және Бангладешке де тасымал көлемі бар. Оңтүстік Америкаға тәжірибе түрінде жіп экспорттап көрмекпіз. 10% өнім тапсырысқа байланысты ішкі нарыққа жіберіледі. Жалпы экспорт ауқымы кеңейіп келеді. Жалпы осындай өндірістің бірнеше түрін Қазақстанда ашуға болады. Мамандардың айтуынша, біздегі тоқыма саласына арналған жеңілдіктер Өзбекстанмен салыстырғанда тиімдірек. Айталық мемлекет жобаның 70%-ына дейін қаржыландырады. Как вы знаете, в Узбекистане именно в области сельского хозяйства. Өзбекстанда ауыл шаруашылығы және оның ішінде тоқыма өндірісін дамытуға қатысты ауқымды реформа жүргізілді. Бізге Ташкент облысында инвестициялық міндеттемелермен 15 гектар жер бөлінді. Жоба құны 96 миллион евро, қазір 780 адам жұмыс істейді. Ерілген жіптің түр түрін шығарып жатырмыз. Кәсіпорынның Сұрхандария облысында мақта алқабы да бар. Яғни шикізат өндіруден бастап дайын тауар шығаруға дейін өндірістік желі қалыптасқан. Қазақстандық дипломаттар көрші елдің тоқыма саласындағы тәжірибесін зерделей келе, өзара сауда айналымын арттыру мүмкіндігін қарастырды. Әрі жергілікті кәсіпкерлерге Қазақстанда бизнеспен айналысудың ерекшеліктерін таныстырды. Рауан Мыңбаев, 24 кезет, Өзбекстаннан. Шанхай ынтымақтастық ұйымы тағы бір мемлекетпен толығады. Шартараптың жарты бөлігін қамтитын ұйымға мүшелікке бұл жолы Беларусь елі қосылуға мүдделі. Тарихи шешімді Астанада өтетін саммит кезінде қабылдау жоспарланып отыр. Халықаралық іс-шара шілде айында ұйымдастырылады. Бұл жөнінде Қазақстанның ұлттық үйлестірушісі Мұрат Мұқыш мәлімдеді. Жүзеге асса, Беларусь Шанхай ынтымақтастық ұйымына енген 10-шы ел болады. Бұдан бөлек Қазақстанның төрағалығы аясында биыл елімізде бірнеше халықаралық іс-шара өтеді. Ұйымның цифрлық форумы, Алтын Орда және оның мұрасы сияқты ірі жобалар бар. Сонымен қатар экология жылын ЮНЕП ұйымымен бірлесіп өткізу жоспарда. Осы арқылы жобаның аясын кеңейте түсу көзделіп отыр. Открытая организация. Шанхай ынтымақтастық ұйымы әркез ашық, жаңа мүшелерді қабылдауға үнемі дайын. Беларусь мемлекетіне қатысты бастама 2017 жылдан бері көтеріліп келеді. Тиісті жұмыстар жүргізіліп, аяқталуға жақын қалды. Мұндай маңызды стратегиялық шешім Қазақстанның төрағалық етуімен қабылданады. Қазақстан төрағалық ету арқылы ұйымға мүше елдердің идеясын жүзеге асыруды көздейді. Ол қауіпсіздік бойынша ынтымақтастықты нығайту, сауда-саттық, экономика және мәдени-гуманитарлық байланысты арттыру болып отыр. Нақты шаралар жоспары бекітілген. Оларды біртіндеп жүзеге асыра беремін. Нидерландыға жұмыс сапары аясында еліміздің көлік министрі бастаған қазақстандық делегация мүшелері Еуропаның ең ірі Роттердам портында болды. Сондай-ақ Гаагадағы екіжақты бизнес форумға қатысты. Марат Қарабаев голландиялық инвесторларды біздегі көлік жобаларына белсендірек инвестиция салуға шақырды. Толығырақ Жанат Эрнст тарқатады. Еуропалық қайта құру және даму банкының зерттеуі бойынша Қазақстан арқылы өтетін орта дәліз бағыты ең тиімді жол ретінде танылды.
Бұған ақтау және құрық теңіз порттары арқылы жүк тасымалдау көлемінің айтарлықтай артуы дәлел. Былтырғы жылы көрсеткіш 2 миллион 800 мың тоннаға жетті. Казахстан-Нидерланд бизнес-форумының ашылуында сөз сөйлеген еліміздің көлік министрі Марат Қарабаев биыл бұл көрсеткішті 4,5 миллион тоннаға жеткізу жоспарын атап өтті. Сондай-ақ ол 36 көліктік инвестициялық жобаны таныстырып, голландықтарды Қазақстанның теңіз порттарын жаңғырту ісіне атсалысуға шақырды. Бірінші мәселе көліктік дәліздегі жалпы көлік саласындағы инвестициялық мүмкіндіктер көрсету. Ал екінші мәселе, біз қазір жол саласына көптеген ірі қаржыландыру тартып жатырмыз. Яғни әлемдік қаржыландыру институттарының қаржыландыруын. Және бізге өте маңызды осы салаға жол құрылыс саласына Еуропадан ірі компаниялардың Қазақстанға келуі. Осы Қазақстандағы жол салу саласына өз үлесін қосса, яғни ең бастысы жаңа материалдар және сапалы жол салуды қамтамасыз етсе. Қазақстан орта дәлізді дамытуда жетекші рөл атқарады және осы бағыттың негізгі бөлігі болып табылады. Сонымен қатар Қорғас темір жол терминалы және Ақтау мен Құрық теңіз порттары да бұл дәліз үшін өте маңызды. Қазақстанның бізді серіктес ретінде танып, осы дәлізді бірлесіп дамыту жобаларына ашық шақырғанына өте қуаныштымыз. Марат Қарабаев Роттердам портында өткен кездесуде қазақстандық порттарды Каспий теңізінің жетекші тораптарына айналдыру, теңіз флотын нығайту және Ақтауда контейнерлік хаб құру туралы баяндады. Қуаттылығы 40 гигаватт болатын жасыл сутегін өндіретін болашақ зауыт туралы айтып, серіктестерді ынтымақтастыққа шақырды. Әрине осы EPM терминал сияқты және олардың құрамына кіретін тағы да Майерс деген осы әлемдегі ең ірі тасымалдаушымен айналысатын көлік компанияларының баршасыны мына транскаспийлік көліктік дәлізіне жұмылдандыру және сол дәлізге тарту. Яғни осы еуропалық тауарларды Азияға транскаспийлік көліктік дәліз арқылы өткізу мәселесі. Қазақстан орта дәліздің қақ ортасында орналасқан және инфрақұрылымды дамытушы компаниялармен, түрлі операторлармен қарым-қатынасты жақсартып келе жатқан мемлекет. Біз бүгін Ақтау портын дамыту жолдарын талқыладық. Осы порттың орта дәліз бағыты бойынша жүк тасымалдаушы ретіндегі рөлін арттыруға зор мүмкіндік бар деп ойлаймыз. Біз Роттердам портының қазіргі дамуында, оның болашақтағы көмір қышқылсыздандыру жобаларында талқыладық. Сутек өнімдерінің импортын ұлғайту жолдарын іздестірудеміз. Және бұл ретте Қазақстан үлкен рөл атқара алады деп ойлаймыз. Бізге жаңартылатын энергияны экспорттау үшін жасыл аммиакты өндіруге мүмкіндігі мол елдер қажет. Қазақстанның мұндай өндіріске ден қоюы жалпы елдің дамуы үшін өте жақсы мүмкіндіктің бірі. Марат Қарабаев Роттердам портының өкілдерін Еуропа мен Азия арасындағы транзиттік бағыт ретінде қазақстандық платформаларды пайдалануға және еліміздің теңіз порттарының ауқымды жобаларына инвестиция салуға шақырды. Жанат Эрне, Жомарт Ахметов, 24 кезет, Гаага, Нидерланд. Бүгін ғалымдар мен сарапшылар жайық Каспий су айдынының мәселелерін талқылады. Каспий теңізі жыл сайын тартылып барады. Су деңгейінің төмендеуі балық шаруашылығын да тұралатты. Жайық өзен арқылы теңізге шығатын кемелер қайранда қалып қойып жатыр. Ал жел соқса, теңіз табанында қалған шаң тозаң елді мекендер тұрғындарын әбігерге салуда. Каспий теңізінде қордаланған мәселе көп. Соңғы 10 жылда теңіз 10 шақырымға дейін шегініп кеткен, экожүйесі де бұзылған дейді ғалымдар. Сарапшылардың сөзінше, бұған теңіздің солтүстік шығыс бөлігіндегі қашаған кен орнынан келетін зиян көп. Бүгінгі күні Каспийде шынында да мұнайды алып жатыр. Бұл енді біздің мынау фауна флорасы, жаңа айтып жатыр ғалымдар, осы Каспийдің жағалауында көптеген құнды біздің балықтар, құстар, өсімдіктер өсіп жатыр, соның барлығына да өте үлкен зиян тигізіп жатыр. Міне осы зиянды болдырмау жөнінде бүгін ғалымдар өздерінің пікір ойларын, пікір таластарын айтып жатыр. Шынында да бүгінгі күні Каспий өте бізді қатты алаңдатады. Браконьерлердің көбеюі де бағалы балық қорының азаюына әкеліп соқты. Жыл сайын акция ұйымдастырғанымен оларды толық тыю мүмкін болмай отыр. Сондай-ақ Каспий теңізіне құятын судың 80% Еділ өзенінен келеді. Соңғы жылдары Еділден келетін су мөлшері де азайып кеткен.
Я всегда на ассамблеях выступаю и говорю, что нам необходимо. Мен халықаралық жиындарда Каспий маңындағы елдердің бірігіп халықаралық ұйым құру керек деген ұсынысты айтып келемін. Біз жиделері нақты бақылау жүргізіп отыруымыз қажет. Сондай-ақ экологиялық Каспий қорын құруды да ұсындым. Қаржысы мұндай өзекті мәселелері дереу шешу мүмкін емес. Жағдайды толық зерделеп мемлекет басшылары нақты шешім қабылдауы керек. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес Каспий теңізін зерттеу институты құрылды. Бұл туралы бүгінгі жиынға қатысқан су ресурста және ирригация министрлігінің өкілі мәлімдеді. Атырау облысында да филиалын ашу жоспарланып отыр. Мәселен, жан-жақты зерделеуге мұндай зертхана керек ақ. Сондай-ақ Каспий маңы елдерінің ғалымдарымен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеуге де мүмкіндік туады. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет Атырау облысы. Батыс Қазақстан облысында мұнай-газ компаниясы 164 миллион теңге айыппұл төледі. Экология департаментінің мәліметінше, кәсіпорын зиянды заттарды атмосфераға белгіленген мөлшерден артық шығарған. Қарашығанақ кенішіндегі шикі газды жағу кезінде күкірт диоксиді, күкіртсутек және меркаптан экологиялық рұқсатпен белгіленген жылдық шектен асып, жалпы көлемі 48 тоннаға жеткен. Мекеме осы үшін қыркүйекте жауапқа тартылған. Алайда желтоқсан айындағы кезекті тексеріс барысында тұрмыстық ағынды суларды төгу кезінде ластаушы заттар белгілі шектен асып кеткен анықталды. Хлоридтердің нормативы 1 тоннаға, тұздар аммонияның сонымен қатар нитраттардың көлемі 0,43 тоннаға, хлоридтерден 230 тонна, сонымен қатар сероводород дейміз, ана күкіртсүтік 2 килограмм асқан, сол бойынша, значит, екінші айыппұлды салдық 250 миллион теңгеге. Қазір сотта ол қарастырылып жатыр. Ұлытау облысының Сарысу ауылында жаңа фельдшерлік акушерлік бөлімше пайдалануға берілді. Нысан ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында салынған. Жобаны іске асыруға ұлттық қордан және облыстық бюджеттен шамамен 108 миллион теңге жұмсалды. Енді ауылдағы ағайын 150 шақырым жердегі облыс орталығына сабылмай қажетті ем-домын үй маңынан алады. Жалпы бұл ауылда 1000-нан астам тұрғын бар. Жаңа облыста алдағы 3 жылдың ішінде ауылдық жерлердегі барлық медициналық мекемелері жаңартылатын болады. Биылдың өзінде 8 елді мекенде дәл осындай емдеу мекемесі салынады. Бұрын мына больницамыз сыртта ескі құрылыста болған, оның үші салқын болатын, жылу жөнді жылу болмады. Содан кейін енді мынау мемлекеттің тапсырысы бойынша мынау ауылымыз үлкен ФАП салынды. Бұл іші жарық, кең, күн сайын келіп тұрамыз. Мынау дәрісін беріп тұр. Одан кейін давле қан қысымызды есептеп өлшетіп тұрамыз. Акушерлік фельдшерлік пунктқа керекті барлық заманауи медициналық бұйымдармен жабдықталған. Жалпы бұл жерде толық штаты бекілген. Акушерка, фельдшер және медбике жұмыс істейді. Отандық ғалымдар қатерлі ісікке қарсы дәрінің клиникалық сынақтарын жалғастыруды жоспарлап отыр. Мамандардың айтуынша, тың тәсіл ауру жасушаларының қорыту процесін бұзады. 15 адамға жасалған алғашқы сынақ сәтті өтті. 2 жыл бұрын ғылым және жоғары білім министрлігі бұл тың жобаға 530 миллион теңге бөлген. Мы хотим дальше тоже продолжать увеличивать. 2023 жылы Қазақ онкология және радиология ғылыми зерттеу институтымен бірлесіп, клиникалық сынақтарды бастадық. Зерттеулердің нәтижесінде біз мутантты ісік жасушаларын басу үшін тотығу стресін қолдануды шештік. Ол рак клеткаларының митохондриялары арқылы радикалдардың суицидтік өндірісіне айналады. Яғни тотығу стресі туындаған кезде рак клеткалары өз жасушаларын өлтіретін көп деген радикалдар шығарады, жұмыс әлі жалғасуда. Алматыда 40-қа жоқ мүгедектігі бар баланың анасы кәсіп ашуды үйреніп жатыр. Оқу курсы тегін. Оған бірнеше қоғамдық қор мен Атамекен ұлттық палатасы ұйытқы болған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, ерекше баласы бар әйелдер қоғамдағы ең әлсіз топтың бірі. Сондықтан олардың өздерін жұмыспен қамтығаны маңызды. Жоба жетекшілері қатысушыларға курсты аяқтап, кәсібін ашқанға дейін қолдау білдіреді. Былтыр оқып шыққан 22 әйел әшекей бұйымдар мен көрпе жасау сияқты қолөнер бағытында
бағытта жұмыс істеп жатыр. Бұл жобаның ауқымы кеңейіп, Астана, Өскемен, Қостанай, Шымкент қаласында да қолға алынды. Үш айлық курс барысында бизнесті бастаудан бастап, заңдық тұрғыдан кеңес беріледі. Ерекше баланың анасымын, баламның жасы 6-да, диагноз микроцефалия. Баламен үлгерем, жұмыс істеп те, балама да қарап. Мен қазір өзім кішігірім Инстаграм арқылы ойыншықтарым сатам. Енді кәсіпкерлік негіздерін енді-енді үйреніп, жаңағы ментор арқылы біліктілігімді арттырғым келеді. Ешқашан ойымаңыздар деп айтам, бірінші Аллаға сеніңіздер, одан кейін өздеріңізге сеніңіздер. Ал Алматының арнайы пән оқытушылары мен өндірістік оқыту шеберлері халықаралық тағылымдамадан өтеді. Оған қаладағы 20 кәсіптік және педагогикалық колледждің 200 ұстазы таңдап алынады. Бұл бастама Алматы қаласын дамытудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Осылайша еңбек нарығына қажетті кәсіби дипломы бар дәнекерлеуші, жиһаз жасаушы, электрик пен автоматтандыру секілді жұмысшы мамандарын дайындауды көздеп отыр. Еңбек нарығына қажетті білікті маман дайындау үшін алматылық 200 ұстаз халықаралық тағылымдамадан өтті. Солардың бірі өндірістік оқыту шебері Бауыржан Мұхамеджанов. Ол Түркияның Анталия қаласында білімін жетілдірген. Жерорта теңізінің жағасында сәнді сылақ пен мәрмәрді өңдеу технологиясы жақсы дамыған дейді. Түркиядан үйренген жаңа тәсілдерді өзі жұмыс істейтін кәсіптік колледждің оқу бағдарламасына енгізіпті. Мәрмәрге Қазақстанда да сұраныс жоғары. Сондықтан құнды құрылыс материалдарын өңдеуді біздің жастардың үйренгені жөн. ЧПУ станоктарында арнайы су мен құм қоспасы арқылы кесіп қалың брамыраларды және де бетіне неше түрлі ою суреттер салуға мүмкіншіліктері бар екен. Ондай технология біздің колледжімізде жоқ. Осы басшылықпен сөйлесіп жатырық. Келешекте бізде сол мрамыр кесетін станоктарды алып өзімізге қойып, оны да балаларды мрамырлармен жұмыс жасау жұмыстарын үйретуге келешекте келеміз деген ойдамыз. Былтыр дәнекерлеуші жиһаз жасаушысында 18 мамандықтың арнайы пән ұстаздары мен өндірістік оқыту шеберлері Еуропаның 12 мемлекетінде білімін шыңдап келген. Олар қазір алматылық өзге әріптестермен кездесіп, алған білімдерін бөлісіп отырады екен. Жалпы бүгінде Алматы колледждерінде 2000-ға жуық педагог жұмыс істейді. Тағылымдаманың негізгі мақсаты бұл әрине бірінші кезекте колледждердегі білім сапасын арттыру. Шетелдегі отырған өз сияқты педагогтармен тәжірибе алмасуға мүмкіндік алу. Сонымен қатар сол жақтағы біз сияқты колледж осындай оқу орындармен меморандумға отыруға мүмкіндік алу. Әрі қарай сол тәжірибемен тоқтап қалмай, осы тағылымдамамен тоқтап қалмай, әрі қарай жұмысымызды жалғастыру болып отыр. Жоба биылда жалғасады. Жалпы Алматы қаласын дамытудың 2025 жылға дейінгі бағдарламасы аясында ұзын саны 600 мұғалім мен өндірістік оқыту шебері біліктілігін арттырады. Сол арқылы еңбек нарығындағы қазақстандық мамандардың бәсекеге қабілеттілігін күшейтпекші. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматыдан. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.